Бұл құжат бұрынғы құжаттардан өзгерек. Экология және геология және табиғи ресурстар министрлігі ұсынып отырған экологиялық кодекс қоршаған ортаны қорғауда ерекше пәрменді болмақ дейді сарапшылар. Бұл қаншалықты рас. Қоршаған ортаға қатысты өзекті проблемалардың аз емес екенін онсыз да білеміз. Ал енді ауаны ластайтын кәсіпорындар, тұрмыстық қалдықты қайта өңдеу, қоқысты бөліп жинау мәдениетінің аздығы, бейберекетті қоқыс алаңдарында алаңдатарлық мәселелер жеткілікті. Бүгін біз жаңа экологиялық кодекс аталған мәселелерді көтере ала ма, шеше ала ма деген мәселені көтеретін боламыз. Өздеріңізбен бірге әдеттегідей Мейрам Гүлмәдәлі және бүгін біздің студиямыздың қонағы Байтақ Болашақ экоальянсының төрағасы Азаматхан Әміртай Мырза. Қош келдіңіз студиямызға. Енді алғашқы сұрақ, экоальянс осы жаңа кодекстің жасалу процесіне қатыса алды ма? Қоғамның пікірі жаңа кодекстің қабылдануында қаншалықты ескерілді? Енді біз осы жақында ғана экологиялық кодексқа экспертиза жасауды бастадық. Біздің енді негізгі мақсатымыз, енді бұл жерде біз қарайық, бұл экологиялық кодекс не үшін керек? Экологиялық кодекс керек, экологиялық құндылықты қорғау үшін, табиғатымызды қорғау үшін. Бүгінгіні табиғат қорғау бір бөлек, ал енді біз сол табиғаттан алған өнімді пайдаланып жатырмыз ғой. Ол өзінің, бұл айтқанда, қалдықтарын қалдырып атыр, қалдық. Бізде өндірістік қалдық бүгінгіні 35 миллиард тонна болды, тұрмыстық қалдық 160 миллион тонна, жыл сайын 5-6 миллион тоннаға тұрмыстық қалдық көбейіп жатыр. Ал қалдықтар көбейген сайын, енді қараңыз, мусорный свалкалар қаншама бізде қазір? Алматы мен Астананың жан-жағы сондай мусорный свалка болып кетті. Не үшін? Өйткені бізде қайта өңдеу өндірістері, заводтары жоқ. Қайта өңдеу заводтарын біз қалай құра аламыз? Оны құру үшін бізге инвестиция қажет. Шетелдік инвестиция. Инвестиция деген кезде ол тек қана қаражат емес, қаражат емес, сонымен қатар тәжірибе, технология келеді. Мысалы, сондықтан бізге бүгінгіні инвестиция келгенге табиғатымызды қорғау бір бөлек экология кодексін, екінші сол қалдықтарды қайта өңдеп, соны қайта екінші рет пайдалануға жасайтын өндірістерді біз көбейтуіміз керек Қазақстанда. Соған бізге инвестиция қажет, инвестиция. Сондықтан бүгінгіні біз экологиялық альянс, экологиялық кодексті қараған кезде біз сол жағынан қарап отырмыз. Қалай біз әлемдік мықты компаниялардың инвестициясын Қазақстанға тарталамыз деп сол мәселені қарап отырмыз. Қалдықтарды қайта өңдеу мәселесіне. Енді келе сұрақ, осы кезде көрермендердің есіне салып кетейік. Бізде арнайы WhatsApp номер жұмыс істеп тұр. Егер көкейтесті сұрақтарыңыз болса, мәселе болса, бізбен бөлісуге болады, міндетті түрде қоюға болады, біз жауап беруге дайынбыз. Солай ғой. Қайта өңдеу мәселесіне келетін болса, сөзіңізден дұрыс. Мен білем, сіз осы мәселені көп көтересіз, қайта өңдеу болсын экология мәселесіне. Бірақ енді қараңызшы, жаңа біздің негізгі проблемамыз, ол мысалы, шетелдік инвестиция салған біздің компаниялардың көбісі осы уақытқа дейін біздің экологиялық мәселелерімізге атүсті қарап келді. Сіз енді айтасыз, жаңа экологиялық кодексте біз жаңа қайта өңдейтін, шетелден келетін инвестицияға тағы да мүмкіндігінше жол ашып, солардың бір қызмет етуіне жол ашуымыз керек дейміз. Енді бұл жаңаға айтқан алғашқы мәселеге келмей ма? Жоқ, бұл жерде бізге жер асты байлығын кәсіп байландырған инвестиция жасаған компаниялар бүгін әлемдік келді Қазақстан. Ол мұнай, газ, жер асты байлығы, алтын, тағы басқа біздің жер асты қойнауымызды пайдаланып жатыр. Бірақ сол пайдаланған қойнаудан қалдық қалып жатыр ғой. Біздің мысалы Каспийдің өзі қазір былғанып жатыр. Жайықтың балығы қырылып жатыр. Сонымен қатар Атырау өңірін қарайтын болсақ, почва, жер құрылыстары да қазір өте қиын жағдайда. Біз табиғат әлемінде өсімдіктер әлемі қиналып жатқан ол бір бөлек, сонымен қатар жануар әлемінен біз айырылып жатырмыз. Осының бәрін қайта орнына келтіру үшін экологиялық кодексті жазып жатырмыз. Түсіндіңіз бе? Бұл жерде экологиялық кодекс сол табиғатымызды қайта орнына келтіріп, сол табиғатымызды қорғай алу керек. Осы жақында бір министрліктің адамымен кездескен кезде ол айтады, біз экономистер шақырды. Мен айтамын, экологиялық кодексті жазу үшін экономистер керек емес, экологтар керек. Өйткені экологиялық құндылықты біз енгізуіміз керек деп. Ал енді не үшін қайта өңдеу
экологиялық үйімдар мекемелердің инвестициясын тарту бізге қажет. Өйткені ол керсінше жаңа келген көп пайдаланушы бизнестің өнімдерін қайта өңдеп экологиямыз қорғайды. Мысалғы көк жерден алайықшы, жер асты суы Ақтөбеде. Бүгінгіні мұнай компаниялар бұрғылаған кезде жаңағы мұнайдың несі төгіліп, жер астында таза суымыз қазір бұзылып жатыр. А оны қазір тазалайтын технологиялар көп әлемде. Сол технологияларды біз әкелетін инвестиция тартуымыз керек. А ол үшін экологиялық кодексті соған қарай жасаттыруымыз керек. Ыңғайлап. Мысалғы, тұрмысты қалдықты айтайық. Тұрмысты қалдықты қайта өңдеу десеңіз, мысалға, аумақтық жаңа қалдықты жаңа схемасын жасау пунктісін біз экологиялық кодексқа енгіздік. Енді ол сонымен қатар оның реализациясын жасауымыз керек. Яғни бүгінгіні бізде қандай қалдық, қанша қалдық, қай жерде бар, олардың Қазақстанның мынау аумағында қалай олар бір-бірімен алмасады, бізге қандай заводтар керек. Мысалға, сол заводтарға ол шикізатты қалай жеткіземіз, осының бәрі сол бағдарламада жазылады. Соны біз қазір жазып дайындап жатырмыз. Ол енді бізді экология министрлігінің тапсырмасымен жасап отырмыз. Өйткені қазіргі кезде мына табиғат қорғау министрі болып расымен де табиғатқа жанашар азамат келді бүгін. Енді біз оған дұрыс құжат жасауға көмектесуіміз керек. Ол құжат ертең экологиялық кодекс табиғатты қорғауға жұмыс жасайды. Жақсы, енді Азамат Қамырза, жаңа өзіңіз айтып өттіңіз ғой, шетелдің жаңа қайта өңдеу компанияларына инвестициясына жол ашуы тиіс, иә? Қайта өңдеу. Иә, қайта өңдеуге нақты. Соның осы экологиялық кодексте қандай да бір пунктілер болады ғой, демек, оларға олардың инвестициясын қайтымына, білмеймін, салықтық преференциялар алуына да сондай бір жеңілдіктер қарастырылады ғой, демек. Әрине, ол жеңілдіктердің бәрі экологиялық кодексте қарастырылып өтеді, өйткені сол жерде стимулирование, көмектің бәрі қарастырылу керек. Сол кезде ғана бізге кәсіпкерлер, мысалға, қалдықтан тұрмыстық қалдықты өртеп, энергия алуға болады. Мысалға, шетелдік компания келеді, біз оны қоямыз, біз энергия шығарамыз. Ал енді біз енді мұнайлы елміз ғой, бізде энергияның бағасы өте төмен. Егер ол бағамен сататын болса, олар өзінде құнды ақтай алмайды. Сол себептен оларға арнайы жаңағы қалдықтан шыққан қалдықтың алатын энергиядан арнайы баға қою керек оған. Мысалға, арнайы баға қойылған кезде ол кәсіп ретінде, бизнес ретінде ол дамиды. Бұл мәселе экологиялық кодексте қаралу керек, және үкіметтің қаулысы керек бұл мәселеге. Арнайы методика әдістерді біз қарастыруымыз керек. Бұны да біз көтеріп жатырмыз бұл мәселені. Жақсы, бұл бір мәселе, қайта өңдеу деген. Енді бізде жаңа өзіңіз де атап өттіңіз, осы экологиямызды ластап, біздің табиғи байлықтарымызды пайдаланып, біздің жерімізде қызмет етіп отырған компаниялар бар. Шетелдік компаниялар болсын, отандық компаниялар болсын, енді ірі өнеркәсіп орталықтары, мұнай газ секторында әсіресе жаңадан қабылданған экологиялық, қабылданатын экологиялық кодекс осы компаниялардың қызметін реттеуге, экологияға жаңағы келтіретін зиянын азайтуға қандай да бір септігін тигізе ала ма, күш жете ма? Мен келісем сізбен, аюға әрбір өткен таяқ дейді ғой. Таяқсыз біз экологиямыз қорғай алмаймыз. Бізге айыппұл жасау керек ол мекемелер. Егер олар көлді, жерді, табиғатты бұзатын болса, олар ол шығынды 10 есе түрде ақтау керек. Сонымен қатар шығынды болған экологиялықты орнына қайта келтіру керек. Бұл мәселе жаңа экологиялық кодексте қаралды. Бірақ айыппұлды одан да жоғарылатса деген ойымыз бар. 2009 жылы біз экологиялық кодексте 10 есеге көбейетін. Мысалға, белгілі бір мекеме белгілі бір шығын келтірсе экологиялық, соны 10 есе көбейтеді, ол айыппұл болып мойнына ілінетін. Ол өте жақсы етін. Сондай бір қатты сондай мәселе қорғамасақ, біз экологиямыз қорғаймаймыз. Мысалға, бүгінгіні біз қатты ойланаймыз Каспийдің жағдайы. Каспийде, былай айтқанда, 100-ден скважин бар, мұнай скважины. Ешқайсысы жаңағы экологиялық қауіпсіздікті қаралмаған. Қаралған, бірақ жеткілікті емес. Осы мәселені терең түрде талдап тексеріп оларды, экологиялық мәселесін біз
ұстап қалымыз көрек. Біз айтып отқан жоқпыз, скважиндердің бәрін алып тастаңдар деп, біз айтып отырмыз, эколог ретінде, сізді қауіпсіздігін қамтамасыз етіңіздер. Ертен бір скважин аварияға ұшырайтын болса, біз бір теңізден айырыламыз. Ол ал теңізден айырылатын болсақ, әлемдік мемлекеттерден үлкен айыппұл салады. Біз қазір 100 миллиард доллар тауып отсақ, егер Каспийден айырылатын болсақ, триллиондаған доллар айыппұл төлейміз. Жаңа айтады ғой, орысша скопой два раза төлейді, два раза платит. Әрине, сол қандай себеппен экологиялық стандарттарды қауіпсіздікті қарастырмасақ, сол себептен біз сол стандартты ұстануымыз керек, бақылауымыз керек. Оның бәрі мына жаңа экологиялық кодексте ену керек. Сонымен қатар, сіздер атсалыстар ма осы мәселелерді енгізуге? Әрине, әрине, біз қазір экологиялық кодекске экспертиза жасап жатырмыз, өзіміздің ұсыныстарымызды дайындап жатырмыз. Жаңағы мынау разделный мусор дейді да, разделный мынау қалдықтарды бөліп, оны жаңа қайта өндіру зауыттарына жеткізу мәселесін толық түрде біз соны зерттеп қарап жатырмыз. Сонымен қатар біздің мынау жануарлы әлемі, өсімдіктер әлемі, мынау теңіздің жағдайын бәрін қорғалу үшін қандай стандарттарды біз ұстануымыз керек. Мұнай компаниясы бар, жер қойнауын пайдаланушы. Мысалға, недропользователдер, недропользователдер, олар бұрын жауапты емес етін, экологиялық зиян келтіретін болса. Мысалға, есіңізде болса, Маңғыстауда жаңағы апат болған кезде, өртенген кезде, жаңағы сол недропользовател компания еш айыппұл төлеген жоқ. Оның орнына подрядчик жұмысты жасап атқан Сибу Қытайдың компаниясы төледі. Өйткені соны мойын әліп қойды. Негізі экологиялық кодексте недропользовател дейміз ғой, кең байлығын пайдаланушы мекемелер өзі жауап беру керек. Кім оны алды қожайынға, кім аренда қалды, сол жауап беру, соны енгізуіміз керек. Сонда стандарт ұсталынады. Бұл үлкен мәселе. Жаңа тұрмыстық қалдықтарды айтып өттің, соған байланысты көрермендерден сауал келген екен. Тұрмыстық қалдықтарды өңдеу қалай қарастырылады дейді сіз айтып отырған кодексте. Қоқысты тазалауға қаншама ақша төлеп жатырмыз, ол ақша қайда, қалай жұмсалады, осы жерде жемқорлыққа жол беріліп отырған жоқ па дейді. Міне, мәселе сода. Біз қазір экологиялық кодексте пункттер жазылады. Мысалы, разделный мусор деген жазылады. Бірақ ол мәселенің экологиялық кодекс негізгі кітап қой, негізгі заңнама. Одан кейін ол реализация жасалу керек. Мысалы, разделный мусор дегеннен кейін оны толық түрде бағдарлама қабылдану керек. Ол қалай не қылады? Мысалы, үйден, жаңа үйдің ішінен жасалған қоқыс, бөлінген қоқыс, ол арнайы жәшіктерге түсу керек. Ол жәшіктерді арнайы автокөліктерге алып кету керек. Мысалы, пластик болса пластик, қағаз, жаңағы био қоқыс болатын болса, оны арнайы екеуін араластыруға болмайды. Бұрын Алматыда қалай болды? Осы бөліп, қоқысқа келіп бөліп қойғанмен бір көлік бәрін салып алып кететін. Одан кейін әр қайсы әр түрлі орынға барып қайта өңделу керек. Міне, бұл экологиялық мәдениетті қалыптастыру үшін бұған арнайы бағдарлама керек. Арнайы, жаңа айтамыз ғой, энтузиастар керек. Бұны арнайы қозғалыс болу керек. Мысалға, көшеде кім қоқысты шашты, оны арнайы жазалау керек. Сөйтіп, әрбір адамды экологиялық мәдениетке үйретуіміз керек. Бұл арнайы бағдарлама болу керек. Оны мемлекет тарапынан жұмыс, қалық жағынан да жұмыс жүргер, екі жақтан да жұмыс жүргер. Жаңа айтты қой, аюға әріп үйреткен таяқ. Таяқ айыппұл салмай, жазаламай, біз экологиялық мәдениетке үйрете алмаймыз қалықты. Сондықтан бұл мәселеге көңіл бөлуіміз керек. Жаңағы жемқорлық жайында айтайын. Қазір төлеп отырмыз, бірақ қазір қараңыз. Утилизационный сбор дейді. Мысалға, сіз автокөлік сатып алсаңыз, жаңа аккумулятор, жаңағы не алатын болсаңыз, автошина, сіз бірден утилизационный сбор төлейсіз содан. Утилизационный сборды жинайтын мекеме бүгін, жеке мекеме екен. ТО РОП деген. РОП деген фирма бүгінгіні сол утилизационный сборды 3-4 жыл бойы жинап отыр Қазақстанда. Біздің енді таңғалатымыз құпия. Қанша ақша жиналды, қайда жиналып атыр, не істеліп атыр, кімге беріліп атыр, қайта өндеу зауыттар не үшін бізге аз. Керісінше, біз жақында білдік, қайта өндеу зауытты жабылып жатқан не істелдік мысалғы да. Бұл қалай?
Бұл міне, бұл мәселе. Сондықтан біз осы бағытта экологиялық альянс, біз ұсыныс беріп отырмыз. Национализация жасау. Сол фирма Ропты, халықтың ақшасын жинап отырған үйімді. Бұрын экология министрлігі болмады ғой. Қазір сол экология министрлігін беріп, халықтың басқаруына беру. Экология. Соны өткені барлық елде ол мемлекеттік үйім. Тек қана анау дамыған елдерде қоғамдық ұйымдар болуы мүмкін. Енді оларды мәдениет жоғары ғой, қалыптасқан. Бізге жеке ұйымға, қоғамдық ұйымға беруге болмайды бұндай қаражатты. И білесіз ба, жылына 150 миллиард теңгеде жинайды екен. 100-150 миллиард. Сонда экономикамызды сондай ақшаны суырып алған экономикамызға да үлкен қиыншылыққа келеді. Сонымен қатар ол ақшаны жеке адамға басқаруға берген ол дұрыс емес. Ол қателік. Оны біз министерство экология министрлігіне берсек, министрліктің өзі басқаратын болса, онда бұл әділдік болады, шындық болады, халыққа керек. Халық бүгін шулап жатыр. Осыны есту керек. Бұл мәселені. Жақсы, Азамат Қамырза, WhatsApp желісіне тағы да бірнеше сұрақ келіп жатыр. Соның біреуі, медициналық қалдықтарды өртеп, ауаны ластап жатыр дейді. Біздің ауылымызда солай болып жатыр дейді. Оны утилизациялау неге дұрыс емес? Бұл қылмыстық іс па? Кімге хабарлассақ болады? Міне, мен сізге айтайын, бұл шындық. Бүгін медициналық қалдықтар еш бақылауда жоқ. Ол жағы пешке қойылады, өртеп жіберіп жатыр. Таңғаласыз ба? Адамның қолы, саусағы, аяқтары кетіп қалып жатыр өртке. Медицина қалдықпен шығарып тастап жатыр мысалы. Олар көмілу керек қой. Мысалы сұмдық бұл. Сондықтан біз қазір мынандай нәрсені ұсынып отырмыз. Мед отходтарды басқаратын ұйым құру. Жеке емес, мемлекеттік ұйым құрып, сол арқылы утилизацияны, медициналық утилизацияның бәрін бақылауға алу ұсынысын біз беріп отырмыз. Өйткені медициналық қалдықтарды қазір денсаулық министрлігі былай қарап отырсаңыз бақылайды. А министерство экология министрлігі бөлек тұр. Сонда министерство экология арнайы медициналық қалдықтарды бақылайтын мекеме құрып, бұл мәселені шешу керек. Мысалға осы Астана қаласы 40 километр жерде, бұрай Алтынсарин ауылында біз болдық. 3000 халық тұратын жерде тура ортасына жаңағы заводты қойып қойыпты. Жақсы. Пешті қойған өртеп жатыр. Ауылға кірсеңіз, ана аспириннің иісі жатады. Халық тұншығып жатыр ол жерде ше. Халықты ешкім ойлап отқан жоқ. Сол себептен бұл мәселені экология министрлігі тез арада қолға алып, бұл мәселені шешуіміз керек. Жақсы. Жаңа дұрыс сұрақ екен. Рахмет, рахмет Азамат Қамырза. Өкінішке орай біздің уақытымыз тығыз. Мен ойлаймын, бұл халықтың арасында да үкіметте де әлі талқыланып жатқан мәселе. Сол себепті экологиялық кодекс қабылданғанша біздің студиямызда әлі бірнеше рет талқыланады ғой деп ойлаймын. Экологиялық кодекс халыққа керек заңнама. Бұны біз құндылықтар экологияны, табиғат қорғау құндылығымызды енгізуіміз керек. Тек қана сол кезде табиғатымыз қорғай аламыз. Басқа жол жоқ бізде. Дұрыс айтасыз, мен бір нәрсе қуантады. Біз жаңа 90-шы жылдары есіңізде шығар, әркім өзінің басымен қайғы болып кеткен заман болды. Алдымен экономика, содан кейін саясат дегенге дейін тіпті келген кезіміз болды. Ал дәл қазіргі жағдайда біз табиғатты ойлап, экологияны ойлап жатқанымыздың өзі бір жақсылықтың нышаны. Енді әлі мен ойлап қойып бір іс жасаған түгіміз жоқ әлі. Енді басталады. Енді қозғал. Сол іске бүкіл халық болып атсалысса дейміз. Ал ардақтағайын өздеріңізбен қоштасамыз. Ертеңге дейін аман сау болыңыздар.